ақпараттың шығуы, Болат, сендердің ол тек қана мынау осы зігірдің кезінде ғана емес, күнделікті қалай көзқарастарың, ойларың, пікірлерің, қоғамдағы сөздерге қатысуларыңа байланысты. Анау кейбіреулер бар, саясат талқылап, ел билік талқылап, мысалы әйелдің не керегі бар? Әйелдің өзіне керек нәрсені ғана айту керек, білмейтін жерге араласпау керек, құранмен жүріп үйреніпті, сонымен ғана осы зікірдің тазалығы болады. Көбісінде арасына сөздер кіріп кетеді, біреулерден естиді, біреулерден ел қылады, соған қосылады, сөйтеді да сосын анау келген үнді ол зікірден не келеді? Үн ғой келетін. Соны қалай келсе мына музыка келеді, бір керемет, бір құн. Соған адам өзінің қабілетіне қарай соған сөзді бейнелеп шығарады. Бұл да зікірде сол сияқты. Ана келген үнді өзің бейнелеп шығарады. Соның осының арасына қосып қосып жібереді. Сосын мен ішінен електен алып отырған мынау, мынау осы түйсіктен кетіп қалды ма деп. Бұл енді зікірден ешқандай ол қателік жоқ, үн келеді, бірақ сол келген үнді қалай белгілеу, соған байланысты. Енді сырқат белгіде ертең соған байланысты шығады. Екі қазір осы зікірден қаншалықты нақты аласыңдар, соған байланысты сырқат белгіде солай шығады. Ол да бір кәдімгі зікірден үн сияқты келіп тұрады. Енді ол енді сырқат белгінің тағы оның тазалығы сендердің өрістеріңе байланысты. Сол өрісті қалыңдату керек. Өрісті қалыңдату міне қазір сендер күнделікті осы ана таңға да кешке де зікірге қатысып жатқандарың бар. Осы дем салынып жатыр, іштегі жүйке жүйесіндегі мына күнәлар, қаралықтар жанып жатыр. Сол жанып сыртта өріс сол қаптала береді міне. Қабат қабат өріс деген сол міне. Алла тағаламен арадағы да дейді 70 перде бар дейді да. Біз ойлаймыз ол 70 перде қай жақта, аспанда тұр ма, басқада тұр ма деп. Ол 70-лерде адам өзінде тұр, сенің өрісің, мына жаның ішінде тұр, сонысындағы мына өрісіңде 70-лерде деген сенің жеті өрісің әрқайсысы онымен дәрежеленген кезде он саулық деген сол сенде 70-лерде пайда болады, сол кезде Алла тағаладан сен тікелей қабат алуға мүмкіндікке жетесің, яғни миражға жана аласың, жәннаттарға жана аласың. Оның бәрі сол еңбекпенен келеді. Әзір енді көрдіңдер ма, енді келгеннен бері неше күн болды қатысқандарыңа? Жеті күн болды. Жеті күнде келгенде қандай еді, қазір қандай? Енді ақпарат шығара бастады. Біреуіңе Шыңғыс хан туралы келді, біреуіңе Абылай хан атамыз туралы келді. Яғни Абылай хан атадан Шыңғыс ханнан ертең болса хабар келеді. Қалай да біз Абылай хан атадан Шыңғыс хан атаның басын көтеруіміз керек мінекей. Маған баста айтылған еді, Абылай хан атаның басын көтеру үшін жеті астанадан жеті адам шығарасың, сол жеті пенде арқылы болады деп. Ол кезде мен осыдан үш қой төрт жыл бұрын, ал енді ол жетіні жетпісенге шығаруға болады ғой. Ал ол кім? Ол сол жүйеге жалғану керек жеті адам деген. Соны енді осы арамызда тұр енді. Оған айтты бір, айсұлу керек деді, анау керек деді, мынау керек деді, келмеді, бірақ бірақ ешқайсысы оны шамалы бір жақсарса болды. Не істейді енді қазіргі жағдайда? Мына ібіліс дүниені діптеуші, яғни беруші дүниеменен ібіліс. Сенің сол мына осы неге қарай шамалы жақындадың ба, ібіліс алдыңа ана нәпсі ғой енді бүкіл дүниені шашып отырады да. Сол дүниені шашып отырады, сосын сол қазір менің дүниемді дұрыстап алайын дейді. Ананың я болмаса я дүниеден кедергі жасайды, әйтеуір балаңнан бұны сондай кедергі жасап отырады да. Сол уақытта сен соңына түсіп аласың, сөйтесің де сосын ана сенен қашып кетеді. Ал енді кей жағдайда мысалы сен ана сол дүниенің соңына түсіп оны ана аруақтар сені тосқауыл қылады, сынақ салады. Өйткені сен ана дүниенің соңына түсесің, мынаны алмайсың деп. Сондықтан барлық нәрсені егер де мына осы мына жерінің айырмашылықтары ақтың жолымен жүретін болсаң, соны өлшеп беріп отырады. Сені ешқашан да аш қылмайды, сені ешқашан да долға тастамайды, қиындықпенен болады, бірақ ешқандай сен енді қоғамдай төменге түспейсің. Егер де ізденіп жетіліп жатқан кезде. Тылсымның енді әркімнің тағдырына байланысты құпиялар көп қой. Қазіргі біздің осы мына зікірді кеше түсті, кімнен түсті? Баян сұлу шығын ма? Санмен байланысты деген. Раушаннан шықты. Зікір санмен байланысты. Қазір сол зікір 282 санмен белгіленді. Яғни сендер толық мына сол жеті өрісті меңгеру үшін 282 рет зікірге қатысу керек. Зікірді өту керек. Әр күннің зікірі таңдыкі бөлек, ақшамдыкі бөлек. Міне соны белгіленді. 282.
Қазір енді жеті күнде екіден сендер бар болған 14-ке қасында. Ал енді септеп көрінде енді. 282 зікірге қасқан уақытта ғана толық осы мына ақпараттық күйеге жалғануы болады деген ұғам келді. Енді әрі қарай енді білмеймін, сырқат деген анар енді мен қалай да қатырам деп еді, әлі бірақ әзір онша ықылас неден үй жағынан болып жатыр ма білмеймін енді. Әзір көрініп жатқан жоқ. Өйткені енді мен қазір асығыс, асықтырып жатқан себебі ертең шамалы уақыттан кейін Абылай хан атаның басын көтеру керек болады, Қабанбай батырдың басын көтеру керек. Осы аралардың сендердің араларынан шығарады да, аймақ енді сол жалғанатын. Ол кім болады? Мына еркектер болса да ол енді ол еркектерге қиын енді. Бірақ сонда да еркектерге де асығу керек. Қазір мысалы Жұмабектер болды, Кенжебайлар бұл сендердің қатарында баяғыдан қан үшін мен келетін дәрежеге жетуге болады еді. Бірақ сендердің білмеймін әлі қозғалыстарың өтіп тек қана шараққа келесіңдер, кетесіңдер болды. Енді бір жағынан сауаппенен, бір амалменен көбейту керек та. Құдаймен арқан сыныптағы сауда деген, ол сен осы көбісі айтады, ол Құдаймен саудаласу деген болды, ақшам жоқ, Құдаймен сауап бер. Сауап керек. Сауап қалай салу? Сауапқа жету үшін әуелі өзің садақа беріп шығу керек. Бастаймыз ба?